Елімізде мүмкіндігі шектеулі балалардың саны 85 мыңнан асады. Өкініштісі сол, олардың саны жыл сайын көбейіп келеді. Бұл мәселе туралы мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев өзінің жолдауында мүмкіндігі шектеулі балалары бар отбасыларға арнайы көңіл бөлу қажет екендігін айтты. Біз ерекше қажеттіліктері бар адамдар үшін бірдей мүмкіндік жасауға міндеттіміз деді. Ал біздің өңірімізде де мүгедекті оңалту ісі осы кезге дейін өзекті мәселелердің бірі болып келді. Себебі тірек қимыл жүйесі бұзылған балаларды сауықтыру, оңалту үшін өңірімізде бірде-бір орталық болмады. Ата-аналар балалардың денсаулығы үшін Алматы немесе Нұр-Сұлтан қалаларына баратын еді. Міне бұл мәселе оң шешімін тауып, облыстық көпбейінді балалар ауруханасының жанынан қамқорлық оңалту орталығы ресми түрде ашылды. Енді денсаулығында туа бітті ақауы бар балалар өзге өңірлерге шықпай-ақ өңіріміздегі кешенді оңалту орталығында ем алуға қол жеткізді. Тірек қимыл қозғалысын аппаратының проблемалары бар балалар, яғни біріншіден ол балалар сал ауруы балаларда, және де омыртқа жотасының аурулары, сколиоздар қосымша, және сонымен қатар кейбір балдарда инсульттан кейін жаңағы гемипараздар болады. Кейбір балдарда енді түріне байланысты тетрапараздар, яғни қимыл қозғалысы толығымен жойылады. Мысалы, сондай балаларға көмек көрсетеміз. Және де мысалы, мидың инфекциялық ауруларынан кейін, менингоэнцефалиттан кейінгі балаларда салдары болады, сол жаңағыдай қимыл қозғалысында. Және де травмадан кейін, әртүрлі жарақат алып, операциядан кейін мысалы, сынықтан кейін, яғни контрактуралар болып жатады балаларда, буындарында мысалы сондай бұзылыстар болып жатса, ондай балдар бізге қаралып емін алады. Бұрын реабилитация оңалту орталығы болмағандықтан балаларымыз неврология бөлімшесіне түсетеді. Ал қазір онымен қоса балаларды тек қана медикалық емес, қазір әлеуметтік және педагогикалық бағытта да баланы яғни социализирдім дейміз ғой, ортаға баулау, бағыттау, бейімдеу, сол бағытта да жұмыс жасаймыз. Яғни оңалтуда ең біріншіден ол командалық жұмыс, әр маман өзінің жұмысын атқарып, бір-бірімізбен байланыста болып, жаңағы бала біздің орталыққа келген кезде бірінші күні бүкіл командамыз деп айтамыз, бүкіл врачтан бастап барлық мамандар, специалистер, инструкторлар баланы ең біріншіден бірінші күні бізде қабылдау кезде баланы қараймыз. Яғни мақсат қоямыз. Мысалы, басын ұстамайтын бала болса, оның мақсаты әрине жүгіріп кету емес, оның мақсаты біріншіден басын ұстау. Егер мысалы жүретін бала болып тек қозғалысында мысалы жүрісі кедергі болса, жүрісі дұрыс болмаса, онда жүрісін дұрыстау деген сияқты сондай мақсат қоямыз. Және де сол мақсатқа жету үшін бірге жұмыс жасаймыз барлығымыз. Мысалы, егер мен дәрігер, яғни манипуляцияларымды жүргізем, мысалы, диспорт препаратын енгізем, сол кезде мен тек қана өзім жұмысын жасап қана отырмаймын. Балаға, мысалы, қай бұлшықеттерге бұл препаратты салдым, оны мен барып инструкторларға айтам. Және де, мысалы, осы балада осындай-осындай бұлшықеттерінде проблема бар. Осы бұлшықеттеріне диспорт препаратын салдым. Және ары қарай сіз осы бағытта жұмыс жасаңыздар. Мысалы, баланың бүгіл қасиетін жақсарту керек па, немесе керісінше жазу қасиетін жақсарту керек па қол аяғындағы, соны бағыттап жіберем, және ары қарай инструкторлар сол бағытта жұмыс жасайды.
Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың қорымен Самұрық қазына акционерлік қоғамының демеушілігімен ашылған орталық мүмкіндігі шектеулі ерекше балалар мен олардың ата-аналары үшін жасалып отырған үлкен қамқорлық болды. Мұнда жаңа туған сәбиден бастап 18 жасқа дейінгі балаларды емдеуге толықтай мүмкіндік бар. Қамқорлық орталығында 30-ға жуық маман жұмыс жасайды. Олардың барлығы да Нұрсұлтан қаласындағы орталық емханаларда біліктілігін көтеріп кет. Емделушілерге қолайлы болу үшін орталық бірінші қабатта орналасқан. Жалпы ауданы 590 шаршы метр. Нұрсұлтан Назарбаев қоры мамандарды оқытты. Соның ішінде екі дәрігер реабилитологымыз оқытылды. Жаңағы мамандарымыз, екі психологымыз, дефектолог, логопед мамандар оқытылды. Және де жаңағы ФК инструкторларымыз, емдік дене шынықтыру мамандарымыз оқытылды. Алматыда да, Астанада да, Нұрсұлтан қаласында да оңалту орталықтарында мен болдым. Оқу барысында да осы оңалту орталығымызды ашайын деп жатқанда бізді оқуға жіберді. Онда салыстырып көрсек, әрине айырмашылықтар, өзгешеліктер бар, бірақ біздің орталығымыз бір жағынан кішкене кем болса, бір жағынан асып түседі керісінше. Себебі республикалық оңалту орталығында, балалар оңалту орталығында бізде бар кейбір аппараттар, оларда да жоқ. Ал керісінше оларда бар, например, бассейн, өкінішке орай бізде жоқ. Бізде енді 15 кабинет бар. Біріншіден енді біздің балаларға осындай диагноздармен болғандықтан балдарға керегі кинезотерапия, яғни лечебная физкультура, емдік дене шынықтыру. Әзірге 4 маманымыз бар. Әлі де мамандарды оқытамыз, қабылдап жатырық. Кинезотерапия, яғни екі бағытта жұмыс істейді. Жаңағы инструкторлар, мамандар өздерінің қолдарымен балдарға жұмыс істейді, яғни разработка жасайды. Және де сонымен қатар механотерапия бар. Механотерапия жаңағы аппараттармен жұмыс істеу. Мысалы, атлант деген костюмдарымыз бар. Сол атлант костюмдерін кигізеді механотерапияда. Жаңағы корвет деген аппарат бар. Сол аппараттарға жаңағы мотомет, велосипедтер әртүрлі. Соларға отырғызу, олда да кинезотерапияның бір түрлі болып саналады механотерапия. Омен осы ФК инструкторларымыз жұмыстанады. Орталық отандық және шетелдік ең озық заманауи құралдармен жабдықталған. Мұнда емдік дене шынықтыру бар зал, сенсорлық, интерактивті, шунгитті және тұзды бөлмелер, сондай-ақ механотерапия, логопед, психолог және басқа да кабинеттер бар. Оңалту орталығында емдік дене шынықтыру, логопед, дефектолог, психолог, терапевт жаттығу мен физиологиялық емдеу сынды 30-дан астам қызмет түрін біріктірген кешенді оңалту тегін түрде көмек көрсетеді. Бұл мақсатта Нұрсұлтан Назарбаев қоры оңалту орталығының 30 маманын қайта даярлап, біліктілігін арттырған. Облыстық көпбейінді балалар ауруханасының жанынан ашылған орталық жыл сайын нейроортопедиялық аурулармен қатар церебральды параличпен ауыратын 600 баланы тегін түрде қабылдамақшы. Жылына 600 бала қабылдаймыз деген жоспар бар. Айына 50 баладан, яғни біздің орталығымызда ем күнде-күнде келіп түспейді. Балалар айына бір рет, заездная система дейміз, заезд бір күн, екі күн айына біз жаңағы балдарды қабылдауға арнаймыз. Сол екі күн бойы балалар жаңағы өзінің поликлиникасын жолдамасымен, өзінің керекті анализдерімен ата-аналары балаларды алып келіп жатады. Енді екі түрлі бағытта көмек көрсетеміз: амбулаторлы және стационарлы. Ауылдардан келген жаңағы облыстың енді әртүрлі аудандарынан келген балалар круглосуточный стационарға жатқызылады. Және де бізде ем алады. Ал қаланың балдары көбіне амбулаторлық, яғни күндізгі ем алады. Таңертең келіп, түске дейін өзінің бүкіл емдерін алып
жанағы мамандарға кіріп, сосын түсте үйлеріне қайтады. Енді стационарлық балалар біз 70%-ын құрайды, ал амбулаторлы балалар 30%-ты құрайды. Жаңадан ашылған орталықтың маңызы зор. Мұнда балаларға дәл қазіргі кезде қажетті жан-жақты кешенді көмек көрсетіледі. Инклюзивті қолдау кабинеті ерекше білім беруді қажет ететін балалардың жалпы білім беру үдерісіне қатысуға құрдастарынан қалмай бірге оқуына мүмкіндік беріп отыр. Жалпы екі бағытта көмек көрсетеміз ғой, медика әлеуметтік және де педагог-психологиялық. Жаңа педагогик-психологиялық көмекті бізде енді мамандар дефектолог маман, психолог маман көрсетеді. Сонымен қатар логопед маманымыз бар. Көбіне енді біздің неврологиялық бұзылыстары бар балдардың тіл ақаулықтары бірге жүреді көбіне. Сондықтан логопед маманы біздің балаларға өте керек маман. Жасап жатқан маманымыз өте жақсы, тәжірибелі. Лого массаж жасайды, ата-аналарға ұнайды. Қазірдің өзінде біз әртүрлі, яғни уже нәтиже көріп жатырық. Бір баланың мысалы гиперсаливациясы, яғни аузынан сілекей ағу азайса, енді ондай көп кездеседі біздің балдарда. Кейбір балдарда мысалы жұтыну қиын болса, яғни бульбарлы синдром болады. Соның ішінде ДЦП балалар сал аурулары бар балдарда жұтыну яғни бұзылыстары болады. Сондай нәтиже көріп жатыр. Жұта алмайтын балдар жұтып, яғни шайнай алмайтын балдар шайнап бастап, сөйлей алмайтын балдар жайлап, мысалы гулеп, сөйлеп бастап жатқан ата-аналардың яғни ризашылығын, жаңағы рахметін айтып естіп жатырмыз. Және де сонымен қатар психолог мамандар бірнеше бағытта жұмыс жасайды, тек қана өзінің сабағын ғана өткізбей. Сонымен қатар сенсорлық бөлме бар бізде, сенсорная комната. Онда балада егер сенсорное восприятие дейміз, жаңағы сенсорлық қабылдауы төмен болса, мысалы соны дұрыстауға көмектеседі, бағыт береді психолог мамандарымыз. Дыбысты дұрыс қабылдамаса, мысалы көруінде де ақаулық болса, оның бәріне түзетуге болады жаңағы сенсорлық бөлме арқылы. Сонымен қатар психолог мамандар мысалы бос терапия жүргізеді, яғни биологиялық кері байланыс дейміз. Мысалы дефектолог маман тек қана жаңағыдай өзінің сабағын ғана өткізбей, сонымен қатар интерактивті столымыз бар, сонымен жұмыстанады. Мысалы әртүрлі бағытта балаларға көмек көрсетіледі. Орталықта айына 50 жылына 600 бала оңалтудан өте алады. Емдеу курсы 21 күн. Ал аудандардан келген балаларға стационар тәулік бойы қызмет көрсетеді. Тілек білдірушілер жатқызу порталы арқылы өтінім бере алады. Облыста оңалтуды қажет ететін бүгінгі таңда 2700-ден астам бала бар. Олар осыған дейін жеке клиникаларда емделіп келсе, енді міндетті медициналық сақтандыру жүйесі аясында тегін түрде ем ала алады. Реабилитация енді бізде белсенді болғандықтан бізде жаңағы қарсы көрсеткіштер бар. Сондықтан дәрігер, жергілікті емханадағы дәрігер балаларды қарап іріктеп жібереді. Себебі егер балалар сал ауруы бар балада, мысалы қосымша тырыспа, яғни құрсу, мысалы жиі болса, онда баланы біз реабилитация алмаймыз. Қарсы көрсеткіш болып саналады, себебі тырыспалары, құрсулары көбейіп кетуі мүмкін мысалы. Сондықтан тек қана көрсеткіш бойынша жіберу керек балаларды. Мысалға біз отырған осы кабинет балалардың ағзасына қаншалықты әсер етеді? Қандай көмегі бар мысалға? Бұрын соңында бұндай кабинет біздің облыстық балалар ауруханасында болған жоқ қой? Біз отырған кабинет, яғни галоионотерапия бөлмесі деп аталады. Яғни енді былай айтқанда соляная шахта, соляная комната. Біздің облыстық балалар ауруханасында ол болған жоқ. Яғни оның енді әсері өте
жақсы. Соның ішінде ең біріншіден тыныс алу жолдарына. Біздің орталық енді жаңағыда айтып кеткен диагноздар бойынша қабылдайды балдарды. Және де біздің мысалы балалар сал аурулары бар балаларымыз біріншіден иммунитеті төмен балдар көбіне. Иммунитеті төмен, жаңа қосымша аурулары болады, жаңағы жиі осындай респираторлық аурулармен ауырады, жиі бронхитпен, пневмониямен ауырады. Сондықтан тек дені сау балаға да емес, жаңағы біздің балаларымызға біріншіден көрсеткіш болып саналады соляная камера. Тыныс алуына көмектеседі, иммунитетін көтеруге көмектеседі. Күніне 20 минут, ең көбі 30 минут процедура уақыт алады. Мемлекетіміз мүмкіндігі шектеулі балаларға медициналық көмек көрсетуді жыл озған сайын жақсартып келеді. Дегенмен мүмкіндігі шектеулі балаларға қатысты статистика көңілді құлазытады. Өңірімізде 3000-ға жуық оңалтуды қажет ететін балалар бар. Бір қуантарлығы, өңірімізде ашылған орталық енді осы балалардың саулығы үшін қызмет жасайтын болады. Егер сал ауруына ұшыраған балаларыңыз болса, немесе тірек қимыл жүйесі бар сәбилер болса, облыстық көпбейінді балалар ауруханасы жанынан ашылған оңалту орталығына жүгініңіз. Жергілікті емханаға жолығып, тіркелсеңіз, балаңызды жолдама арқылы осы орталыққа тегін түрде жолдайды. Оңалту қажет ететін балалар облыста өте көп. Тек қана қимыл қозғалысы емес, мысалы қимыл қозғалысы жақсы, бірақ сөйлеу қабілеті, ойлау қабілеті төмен балдар бар. Ондай ата-аналар да қазір бізден көмек сұрап, бізді алыңызшы, біз келейікші, ем қабылдайықшы деп сұранып тұрған ата-аналар көп. Бірақ жоспарда енді болашақта тағы да мамандарды оқытып, бала аутизм аурулары бар, яғни ойлау қабілеті төмен балдар, мысалы, сөйлеу қабілеті қалыс қалып жатқан балдар, солардың барлығын қабылдау үшін жоспарда мамандарды оқытып, қабылдаймыз деген ойдамыз.